мен ол жақта көп видео түсірген жоқпын, өйткені сіздерге бір нәрсені көре берген қызық емес деп ойладым. Бүгін мен өзімнің күнімді барынша қызық қылуға тырысатын боламын, өйткені влогтарда особо ешқандай қызық нәрселер болмай кетті, сол үшін тырысатын боламын. Қазір доставкам кешкі асым келді, ашып көретін боламын. Мен шашлык заказ берген болатынмын. Бақша суғарып жүрмін. Аз ғана қалды. Бақшаның барлығын суғарып тастап дайындалуым керек, өйткені менде ертең мен тойға баратын боламын. Негізінен мен бармаймын деп шешіп отырғам, өйткені менде киім жоқ, оған киетін мен дайын емеспін деп. Бірақ мама айтты, ешқандай музыка ондай болмайды, сол үшін қалаған киіміңді киіп, өзіңе ұнағандай болып бара берсең болғаны деп айтты. Сол үшін солай. Неге музыка болмайды десеңіздер, өйткені бұл қарапайым ұзату той, қыз ұзату, сондықтан олай қатты шығындалудың керегі жоқ, тем более карантин болғандықтан адам өте аз болады деді. Аттың қанша болған қараңыздар, мен әлі жуынған жоқпын, әлі киім ешқандай ештеңе дайындаған жоқпын, өзіме қарағанда жоқпын, өйткені мен 2-3 сағат бойы огород суғарып жатырмын, яғни бақшаны суғарып жатырмын. Бүгін барлығын суғарып шықтым, сол үшін маған ұзақ уақыт кетті. Бағана мен 8:30-дарда шыққан болатынмын, сағат 10:30-ға таяп қалды. Мен әлі жүрмін 2 сағаттай. Шашымды жуып алдым, бірақ фенмен кептірген жоқпын, ешқандай ыстық ештеңе тигізген жоқпын, өйткені мен ертең шашымды бюролайтын боламын, яғни тойға. Ал ол кезде шашым өте қатты күйіп кетеді, сол үшін ештеңе істеген жоқпын. Мен ондай кездері күйіп қалмас үшін арнайы маска жағатын едім, шашқа арналған, бірақ бүгін шашқа арналған маска жаққан жоқпын, өйткені мен шашым боялған қызыл түске, яғни сол боялғаннан кейін оны жақсаң да жақпасаң да ешқандай пайдасы жоқ. Және де сыртында оны боялған шаштарға жағуға болмайды деп жазылып тұр, сол үшін масканы жақтым. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never